1995 жылы 30 тамызда республикамызда мемлекеттік бір тұтастығымызды айқындайтын референдум өтті. Нәтижесінде Қазақстанның жаңа конституциясы қабылданды. Конституция құрылымы 9 тараудан 98 баптан тұрады. Конституция мемлекеттік құрылыстың құқықтық негізін қалыптастырушы құжат болып табылады. Жаңа конституцияға алғаш рет азаматтың құқығына қатыстығына емес, адам дүниеге келген сәттен одан ажырамас құқықтарына да қатысты нормалар енді. Ол бойынша Қазақстан Республикасының президенті саяси жүйенің басты тұлғасы болып табылды. Билік тармақтарының жоғары тұрды. Бұл президенттік басқару жүйесіндегі мемлекетке сай келеді. Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырды. Ал оның ең қымбат қазынасы адам және адам өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп айқындалды. Мемлекеттік биліктің бірден-бір бастауы халық болып табылады. Біз ортақ тарихи тағдыры біріктірген Қазақстан халқы байырғы қазақ жерінде мемлекеттілік құра отырып, өзімізді еркіндік, теңдік және татулық мұраттарына берілген бейбітшіл азаматты қоғам деп ұғына отырып, дүниежүзілік қоғамдастықта лайықты орын алуды тілей отырып, қазіргі және болашақ ұрпақтар алдындағы жоғары жауапкершілігімізді сезіне отырып, өзіміздің егемендік құқығымызды негізге ала отырып, осы конституцияны қабылдаймыз. Өркендеп дамуымыздың басты құжатына айналған, бүкіл халық болып қабылдаған ата заңды құрметтеу біздің міндетіміз әрі парызымыз. Қазақстанның әрбір азаматы еліміздің негізгі заңының асқақ рухы мен маңызын, конституцияны қалыптастыру тарихын жақсы білуіміз керек. Конституцияны құрметтеу және сақтау арқылы және оның тарихы мен маңызын білуімізбен ғана біз өз елімізді, отанымызды, тарихымызды, құндылықтарымызды құрметтейміз. Және еліміздің дамуына, қоғамдық келісімге, бейбітшілік пен тыныштыққа қол жеткізе аламыз. Өйткені біздің ата заңымыз Қазақстан халқының саналы таңдауы, өркенді дамуымыздың кепілі болып табылады.